Ұлттық музейде тәуелсіз Қазақстан залы бар. Бұл да ерекше зал болар. Бұл залдың қоры жыл сайын жаңа жетістіктермен толығып отырады десек, қате айтпаймыз ба? Әрине, өте дұрыс айтасыз. Біздің елбасымыз айтқандай, тәуелсіз Қазақстанның келер жылы 25 жыл толады. Ширек ғасырлық тарихы болады. Осы жылда біз жүздеген жылдарға татитын тірліктерді жасадық. Сол алғашқы сонау конституция қабылданғаннан бері қарай алғашқы рәміздік мына мемлекеттің рәміздері қабылданды. Және одан кейінгі мына біздің ұлттық валютамыз келді дүниеге. Одан кейін біздің мына ұлттық наградаларымыз, мына мемлекеттің наградалары. Одан кейінгі мына біздің ең бір басты байлығымыз және елбасының ерен еңбегі бұл мынау шекараны шегендеу мәселесі. Осының барлығы көрініс тапқан және бұл мен ойлаймын келер ұрпақ үшін де өте құнды жәдігерлер бар ол жерде. Және мынау біз бұл жерде де мынау экрандар арқылы керемет көрсетіледі. Мысалға мемлекеттің құрылу кезеңі, мемлекеттік рәміздерді, мемлекеттің спорты, осы тәуелсіз Қазақстанның мына тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістіктеріміздің барлығы да керемет құжаттармен және фото материалдармен барлығы көзге түседі. Және бұл тәуелсіз Қазақстандағы тағы бір атап өтетін мәселе біздің спорт, мәдениет, білім саласындағы жетістіктердің барлығы да көрініс тапқан. Және шын мәнінде салыстырмалы түрде қарасаңыз, осы аз уақыттың ішінде, ширек ғасырдың ішінде Қазақстанның қандай деңгейден қандай деңгейге көтерілгенін құжаттар арқылы болмаса жаңа фото документтер арқылы соны көруге мүмкіндік аласыз. Және тағы бір айта кететін мәселе мына Қазақстанның жаңа дәуірі. Енді шынын айту керек Қазақстанның мына Назарбаев дәуірі деп айтуға болады. Сол дәуірдегі құндылықтарды кескіндейтін бізде мына мүсіндер бар. Оның біріншісі мәселен мынау өзіңіз білесіз, мына дінаралық конфессияға арналған мүсіндер бар. Және біздің қазіргі бүкіл әлемге үлгі болып отырған мынау ұлттық достықтың, татулықтың моделі ретіндегі мынау Қазақстан халқы ассамблеясының жаңағы басқа ұлттардың, этностардың мынау арайлы уықтары болатын болса, жаңағы шаңырағы, қазақтың шаңырағы сол соған арналған мүсін бар. Және тағы бір өте көкейтесті мәселе мынау қазіргі жастардың біліміне, яғни үш тілді меңгерген адам ол болашағыда ашық болады. Сол үш тілді меңгеруге арналған мүсін бар. Және осы 21-ші ғасыр біздің Қазақстан үшін алтын ғасыр болатынына сенемін деген елбасының өзінің мүсіні бар. Бұның барлығы мен ойлаймын тұтас бір композицияны құрап отыр. Яғни біз тәуелсіз Қазақстанның құндылықтары не дегенге соны көрсететін болсақ, мен ойлаймын осы тақырып ашыла түсетін шығар деп. Жалпы және осы тәуелсіздік жылдарындағы біздің айтулы оқиғаларымыз, сондай-ақ біздің мынау ядролық қарудан бас тартқанымыз, және осы мынау біздің космостық держава екенімізді көрсететін айғақты жаңа бұйымдар да бар, документтер де бар. Және біз бұл жерде медиа қондырғыда өте тиімді пайдаланған қысқа-қысқа сол видеолар бар, сол видео, оның бәрі құжаттары да бар бізде. Сол видеолар арқылы тез көріледі, яғни заманауи деп айтса болады. Бұл заманауи технологияны әсіресе жастар өте жақсы қабылдап жатыр. Және бұның барлығы үш тілде. Мемлекеттік тілде, орыс тілінде және ағылшын тілінде. Яғни және осы тәуелсіз Қазақстан залының төбесінен де біз Астана залына көз тігіп, Астананың қалай өскенін қарайтындай мүмкіндік бар. Яғни тәуелсіз Қазақстан залы, мен ойлаймын, көп елдердің музейлерінде әлі пайда бола қоймаған. Ал біздің Қазақстан үшін біздің мақтанатын, осы ұлттық музейдің мақтанышы зал деп айтуға болады. Жөн шешім екен, бізге де музейге тәуелсіз Қазақстан залы керек екен. Осы тәуелсіз Қазақстан залынан тілшіміз Айбар Төлжанұлы тікелей байланысқа шығуға дайын. Айбар, кезек өзіңде.
Рахмет, Ламбриан. Міне, кеш батысымен ұлттық музейдегі музей түнін тамашалауға келген халықта есеп жоқ. Әлі де толастар емес. Жалпы халықаралық музей күні бұл тек музей қызметшілерін ғана емес, жалпы Бұқараның мерекесіне айналды десек те болады. Өйткені жыл өткен сайын дәл осы айтулы күн кеңінен аталып өтуде. Біз дәл қазір тәуелсіз Қазақстан залында тұрмыз. Мұнда негізінен еліміздің жеткен жетістіктерін паш ететін түрлі құнды экспонаттар мен ерекше заттарды байқауға болады. Одан бөлек Қазақстанның ішкі және сыртқы саясаты, мәдениет өмірі мен спорттағы жетістіктері барынша жан-жақты қамтылған. Өзге де жаңалықтар туралы, ақпараттар туралы менімен сұхбаттасуға менің жанымда осы ұлттық музейдің ғылыми қызметкері Ғалия Сүлейменова келіп тұр. Ғалия, мереке құтты болсын. Енді айтып кетсеңіз, осы залдағы ерекше бір құнды деректерге тоқталып өтсеңіз. Жалпы тәуелсіз Қазақстан залында бұл жаңа мемлекеттің қалыптасуынан бастап саяси және экономикалық реформалардың құрылуы, жаңа өнеркәсіптің құрылысы, сыртқы саясаттағы жетістіктер, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы Қазақстанның егемен мемлекет ретінде қалыптасуындағы рөлі мен орны туралы және Қазақстан халқы ассамблеясының құрылу жолдарының кезеңдері туралы. Сонымен қатар бұл залда өздеріңіз көріп отырғандай үлкен LED экрандармен, бейне баяндармен және сенсорлық киоскілермен жабдықталған. Рахмет, мереке тағы да құтты болсын. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы ұлттық музей көрме залдары қоймалар мен жұмыс зертханаларынан тұрады. Қазақстанның ежелгі дәуірден бастап бүгінгі күнге дейінгі археологиялық, этнографиялық, тарихи мәдени ескерткіштері жинақталған. Музейдің экспозициялық алаңы 14 мың шаршы метр. Мұнда ұлттық мирас ғылыми зерттеу институты, жаңғырту шеберханалары, зертханалары, кітапханалар, тіпті кафе, дәмханаларға дейін жабдықталған. Былайша айтқанда барлық қажетті жағдай жасалған. Ұлттық музей қазақ жерінің айбынын, алаштың асқақ рухын баяндайтын, бабалардың байырғы құндылығын паш ететін орын. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Алдағы тағы да бір қызықты жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Ламбриан. Рахмет. Бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Айбар Төлжанұлы.